Пентагон Даиш қарулы топының лидері Абу Бәкір Әл-Бағдади Сирияның солтүстік батысындағы Идлиб провинциясында қалай жойылғаны туралы видео жариялады. Онда Америка күштерінің бір кешенге жақындап барып, оны қалай атқылағаны көрінеді. Бағдади ақыш жауынгерлерінен туннельге қашып бара жатып, өзін-өзі жарып жіберді. Айта кетсек, Бағдади жетекшілік еткен Даиш Сирия мен Ирактың төрттен бірін басып алып, 2014 жылы халифат құрды. Сонымен қатар, бұл топ асқан айуандықпен діни секта мүшелерін қырғынға ұшыратып, әлемде үлкен террористік шабуылдар ұйымдастырғаны белгілі. Құрама Штаттар орталық қолбасшылығының жетекшісі Кеннет Маккензи мәлімдегендей, Бағдадимен бірге екі кішкентай баласы мерт болған. Мұның алдында президент Дональд Трамп сол рейд кезінде көп адамның қаза тапқанын айтқан еді.